Ресейлік нөмір тағынған көлік жүргізушілерін толғандырған мәселе. Бүгінде өңірде 40 мыңнан астам автомобиль болса, соның 4 мыңы ресейлік нөмірмен жүр. Қазіргі таңда көрші елден айдап әкелінген тұлпарлардың тіркеуде бар жоғын тексеру жұмыстары жүргізілуде. Ескеру қажет, мұндай көлікті тәртіп сақшылары жол жүру ережесін бұзған жағдайда ғана тоқтатады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Ресейлік көліктерге қатысты мәселе бір апта бойы өзекті болып тұр. Көрші елдің темір тұлпарын тізгіндеген жандар айыппұл арқалап, машинамыздан айырыламыз ба деп дабыл қағуда. Бірақ бейінді министрлікте қозғалған мәселе құжаты жоқ, яғни еш жерде тіркеуде тұрмаған көліктерге қатысты. Ал тиісті куәліктері бар жандарға алаңдауға еш негіз жоқ. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің әкімшілік полиция комитетінің арнайы сұранысы бойынша Ресей Федерациясында құзырлы органдарында тіркелген көлік құралдары жайлы ақпарат алынды. Соның қорытындысы бойынша айтып өткендей 88 мыңнан астам көлік құралдары Ресей Федерациясының құзырлы органдарында тіркелмеген. Кез келген көлік құралы Қазақстан еліндегі жол жүру ережесіне сәйкес мемлекеттік тіркеуде тұру қажет. Егер де мемлекеттік есепте тұрмаған жағдайда олар Қазақстан Республикасының 590 бабына сәйкес екінші тармағына әкімшілік жазаға тартылады. 10 МРП жоқ көлемінде айыппұл салынады. Айыппұлдан бөлек темір тұлпар айып тұрағына апарып қойылады. Жалпы бүгінде өңірде 40 мыңнан астам көлік болса, соның 4 мыңы ресейлік нөмірмен жүр. Әзірге бұлардың арасында ресейлік есептен шығарылмағандары анықталмапты. Осы ретте көрші елдің темір тұлпарын тізгіндеген теріскейліктер мынаны ескерулері қажет. Аталған көлік құралдары Ресей мемлекетінде есепте тұратын болса, Қазақстан аумағында мемлекеттік Қазақстан мемлекетінде сақтандыру полисі, жаңағы көлік құралының құжаттарын барлығын түп нұсқасын өзімен алып жүрген жағдайда Қазақстан азаматы ол көлік құралын жүргізе алады. Ресейлік нөмір тағынған көліктерге қатысты көтерілген мәселе жөнінде тұлпар тізгіндеген азаматтар не дейді? Мұны өздерінен сұрап көрдік. Әркім қалтасына қарап мінетті, мысалы үшін біздегі көліктердің бағасы қымбат. Одан кейін российскийлер сәл арзандау келеді. Заңдастырып, реттестірген дұрыс қой негізі. Если водитель не нарушает, я бы не против. Жүргізуші жол ережесін бұзбаса неге мінбеске? Бірақ сатып алар кезде тиісті құжаттарды рәсімдеп алған дұрыс. Айта кету қажет, қазіргі таңда екі елдің ақпарат базасын интеграциялау жоспарлануда. Нәтижесінде тіркеуде тұрмаған көліктер автоматты түрде анықталатын болады. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.